елді елеңдеткен құжат. Сенат кибербуллинг туралы заң жобасын қарап мәжіліске кері қайтарды. Сенаторлар қандай ұсыныстар енгізді? Елдегі гидротехникалық нысандар апатты жағдайда. Сенаторлар су шаруашылығы бойынша жеке мемлекеттік орган құруды ұсынды. Қол жетімді несиенің жоқтығы бизнесті дамытуға кедергі болып отыр. Өңді өнеркәсібінің адымын аштырмай отырған мәселелер жас сарапшылар клубында талқыланды. Бұл туралы сәлден кейін. Бүгін осы және өзге де тақырыптарды тұздық етеміз. Бұл Сенат сөзі. Армысыздар. Осы аптада Сенат жұртшылықты алаңдатып отырған кибербуллинг туралы заң жобасын қарап мәжіліске кері қайтарды. Бұл заң жобасы қоғамда кеңінен талқыланды. Азаматтық белсенділер балаларды қорғау бойынша бірқатар ұсыныс айтқан болатын. Осыған байланысты сенаторлар келіп түскен өтініштерді ескере отырып, оның бірқатар ережесін қайта қарауды жөн деп тапқан. Мәулен Әшімбаев сенаторлар енгізген бірқатар нақты түзетулерді атап өтті. Мәселен, сенаторлар енгізген өзгерістерге сәйкес балаға қатысты кибербуллинг фактілері бойынша өтініштерді арнайы құрылған сарапшылар тобы қарайтын болады. Айта кетейік, бұған дейін заң жобасында бұл мәселелер уәкілетті органның жеке құзырына берілген болатын. Балаларға қатысты жаңағы кибербуллинг дейміз ғой, әлеуметтік желіде бұқаралық коммуникация құралдарында жәбірлеу фактілері жаңа біз айттық, ол тек қана министрліктің бір қызметкерлерімен емес, экспертный группа дедік, сарапшылардың тобы айқындайды. Оның құрамына жаңағы лингвистер, психологтар, юристтер келеді. Ең біріншісі біз кибербуллингтің фактісін анықтаған кезде қателесуге жол бермеуіміз керек. Егер де бұл анықталғаннан кейін жаңағы ресми заңды өкіліне біздің мынау уәкілетті орган министрлік хабар береді. Бүгін сенат депутаттары мына жұртшылық алаңдатушылық тудырып отырған жалпы атаумен айтқанда кибербуллинг туралы заң жобасын қарады. Қараудың қорытындысында бұл заң жобасын мәжіліске қайтару туралы шешім қабылданды. Ең алдыменен сенаторлар мына өкілетті мемлекеттік органға өзінің дербес ұйғарымыменен әлеуметтік желілерді, интернет ресурстарды, мессенджерлерді шектеу немесе тоқтату туралы құқығымен келіспеді. Бұл норма бірден алынып тасталды. Депутаттар заң жобасындағы кибербуллинг деп танылған ақпаратты жою туралы нормаға нақтылау енгізді. Бұл контент тек қана балаларға байланысты болу керек. Мұндай жағдайда ата-аналар немесе заңды өкілдер өкілетті органға өзінің өтінішіменен бару керек болады. Ал жас сарапшылар кеңесінің мүшесі Айгерім Серікжанованың айтуынша, заң жобасы уақыт талабынан туындаған. Әзірлеу барысында құжат қоғамдық талқылаудан өтіп, белсенділердің ұсыныстары ескерілді. Қоғамда үлкен талқыға түсіп жатқан заң жобасында енгізіліп жатқан өзгерістер, толықтырулар ол өте орынды. Мысалы, елімізде кибербуллинг бойынша мониторинг жасайтын және оны тіркеу заңнамалық тұрғыдан реттелмеген, оның заңнамада көрініс табуы өте маңызды деп есептеймін. Заң жобасы балаларды кез келген зорлық-зомбылықтан, оның ішінде отбасылық қатынаста, білім беру және ақпараттық кеңістік саласында қорғауға бағытталған тетіктерді іске асыруды көздейді. Атап айтқанда, қолданыстағы аурухана мен емханалар базасында оңалту орталықтарын ашу жоспарланып отыр, деді сенатор Динар Нөкетаева. Аймақтарда тасқын сумен күрес қалай жүріп жатыр? Қауіп сейілді ме? Сенаторлар орталық мемлекеттік органдар мен өңір басшыларынан елдегі көктемгі су тасқынына қатысты жағдай сұрады. Естеріңізге сала кетейік, депутаттар мәселеге алаңдаушылық білдіріп, жауапты министрлерді парламент қабырғасына шақырған болатын. Депутаттардың сұрауы бойынша төтенше жағдайлар министрі, экология, геология және табиғи ресурстар министрі, индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі, сондай-ақ Ақтөбе, Батыс Қазақстан және Қарағанды облыстары әкімдерінің орынбасарлары есеп берді. Сенаторлар сондай-ақ инфрақұрылымдық мәселелер, су ресурстарын басқаруға қатысты өз ұсыныстарын айтты. Үкімет төтенше жағдайлардың салдарын жоюға ғана емес, олардың алдын алуға да бағытталған нақты қадамдарды қабылдау тиістеді Мәулен Әшімбаев. Бұған дейін сенаторлар парламенттік тыңдауларда және депутаттық сауалдар арқылы бірнеше рет үкіметке осы бағыттағы проблемаларды шешу жолдарын ұсынған болатын. Бірақ әлі күнге дейін нақты нәтиже жоқ.
Бұл мәселеге немқұрайлы қараудың салдары қандай болатынын бәріміз көріп отырмыз. Сондықтан кешенді шешімдер қабылдау қажет деп есептейміз. Үкімет төтенше жағдай салдарын жоюға ғана емес, тасқынның алдын алуға бағытталған нақты қадамдар жасауға тиіс. Осы ретте үкімет мүшелері сенаторлар көтерген мәселелер мен айтқан ұсыныстарды алдағы уақытта ескереді деп сенеміз. Осы мәселені сенат өз бақылауында ұстайды. Еліміздегі гидротехникалық құрылыстардың жай-күйі алаңдатарлық. Олардың басым көпшілігі апатты жағдайда. Парламент қабырғасында депутат Әлімжан Құртаев осы күрделі мәселеге назар аударып, су шаруашылығы бойынша жеке мемлекеттік орган құруды ұсынды. Жаңа орган мемлекеттің су шаруашылығы саясатын жетілдіру, су шаруашылығын басқарудың қалыптасқан құрылымын қайта қарау үшін қажет дейді сенатор. Ол ирригациялық және дренаждық жүйелерді, жайылымдарды суландыру және ауыл шаруашылығын сумен жабдықтау құрылыстарын, әртүрлі мақсаттағы бөгеттерді салуды, пайдалануды және бақылауды қамтамасыз етуі тиіс. Бұдан бөлек сенатор су шаруашылығы саясатын түбегейлі жетілдіру үшін тиісті заң қабылдау керектігін айтты. Қазіргі уақытта 2003 жылы қабылданған су кодексі қолданылады. Бірақ бұл кодекс су шаруашылығында құрылыстарды жобалаудың, салудың және пайдаланудың техникалық мәселелерін регламенттемейді. Бұл мәселелер әртүрлі құрылыс нормалары менен ережелерінің, министрліктер менен ведомстволардың бұйрықтары менен реттеледі. Осыған орай су саласының заңнамалық базасын жаңғыртып, гидротехникалық құрылыстардың қауіпсіздігі туралы заңын қабылдауымыз қажет. Су саласындағы көп апаттық жағдай осы мамандардың тапшылығынан деп айтуға болады. Және орталықтандырылған уәкілетті органның жоқтығы деп айтуға болады. Елде қол жетімді банк несиесінің болмауы бизнесті дамытуға кедергі болып отыр. Өңдеу өнеркәсібінің дамуында тежеп тұрған осы мәселе. Жас сарапшылар клубының отырысына қатысқан сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев осылай деді. Оның айтуынша, Бәйтерек холдингі құрамындағы даму институттары осы міндеттерді шешуге тиіс. Мәулен Әшімбаев холдингтің кейбір еншілес ұйымдарын реформалау жайына назар аударды. Қазіргі таңда холдинг экономиканың шикізаттық емес секторларын әртараптандыру және дамыту, кәсіпкерлікті және өңдеу өнеркәсіп өнімдерінің экспортын қолдау, агроөнеркәсіптік кешенді өркендету және халықты тұрғын үймен қамтамасыз ету сияқты экономикалық саясаттың бағыттары бойынша белсенді жұмыс істеп жатыр. Бірақ бүгінгі таңда қарап отырсақ, осындай мемлекеттік көмекке көптігіне қарамастан, мына жаңа тауарлардың шығуы, яғни ұлттық брендтердің шығуы бізде үлкен проблема болып отыр. Ішкі нарықта және сыртқы нарықта бәсекеге қабілетті сондай тауарлар, мынадай жобалар әлі күнге дейін жоқ. Ол нен айтады? Ол яғни мынау мемлекеттік бағдарламалардың жеткілікті, эффективні емес екендігін, яғни. Сондықтан да бұл неге бақытта үлкен жұмыс жасалу керек. Здесь очень важно отметить, что приглашенные гости наши. Бұл жерде біздің шақырылған қонақтар, спикерлеріміз холдингтің шешімдерін қабылдауға тікелей мүмкіндігі бар адамдар екенін атап өту маңызды. Біріншіден, сарапшылар қауымдастығы холдинг жұмысында қандай проблемалары бар екендігі туралы өз көзқарастары мен пікірлерімен бөліседі. Себебі көбінесе бұл сұрақтар айтылмаса, еленбей қалуы да мүмкін. Сондықтан мен сарапшылар клубының рөлі өте маңызды деп санаймын. Өйткені біз нақты холдингтердің, министрліктердің басшыларымен өткір мәселелерді талқылап, тікелей көрсететін боламыз және сәйкесінше оларға барлық мүмкін жолдармен көмектесуге тырысамыз. Осымен сенат сөзі бағдарламасының кезекті саны тәмәм. Сауатты қоғамда салауатты өмір сүрейік.